жүк көлігін жүргізетіндердің наразылығынан соң Қазафта жол бұйыл бірінші санаттағы 5 жолдың ақылы болатын хабарлады олар шуче көкшетау қапшағай Талдығырған, нұрсұлтан павлодар ақтау жетібай жаңызен. ақы өспейт қолданыстағы тариф қалат деп отыр ол бойынша жеңіл автокөліктерге жолдың бір шақырымы бір теңге автобустарға орын санына қарай бес теңгеден он бес теңгеге дейін айта кететіні қала аралық және жергілікті рейс бойынша айтын автобустар төлемейді жүк көліктерінің ақысы артқан жүгіне байланысты 5 теңгеден 15 тенге кетейін. дейін жүк көліктерінің шопырлары жолдардың 15 бөлігі ақылы болады дегеннен соң наразылықтарын көліктерін қарып тұрып қойып білдірген